280 миллион теңге. Елорда әуежайындағы ұшу жолағының жабындысын ауыстыру үшін осынша қаражат жұмсалады. Бірақ бұл ақша мемлекеттік болмаса қалалық қазынадан төленбейді. Біз өз-өзімізді қаржыландырамыз деді әуежай басшылығы. Алдағы бір айға жуық уақыт күндіз елорда аспаннан ұшақ ұшпайды. Себебі әуежай дәстүрлі жөндеу жұмыстарына жабылады. Бірақ ешқандай әуе рейстері шегерілмейді, тек олардың ұшу уақыты ауыспақ. Себебі таңғы сағат 11-ден кешкі сағат 18:00-ге дейін ұшу жолағының жабындысы жаңартылады. Қазір Астана әуежайынан тәулігіне 75 рейс ұшып қонатын болса, олардың 20-сының ұшу уақыты өзгереді. Әуежайдың жөндеу жұмыстарына жабылатыны 28 ақпанда белгілі болды. Сондықтан жолаушылармен арада түсініспеушілік болмауы тиіс, дейді әуежай басшылығы. Жөндеу жұмыстары 15 шілдеден 8 тамызға дейін жоспарланған. Егер жолаушылар кестенің өзгеруі себебін әуе билетін қайтаратын болса, компания толық бағасын беруі тиіс. Бүгінгі таңда жасалатын жұмыстардың 70% жасалды. Сол 30% ұшып қону алаңында, ұшып қону алаңындағы 30% осы 15 июльден бастап августтың 8-ге дейін бітіруіміз керек. Барлық жасалатын жұмыс 5000 шаршы метр.